Темирязев ауданының активы мен тұрғындары ел тәуелсіздігінің 30 жылдық мерейтойын атап өтті. Салтанатты жиында өңірдің дамуына елеулі еңбек сіңірген бірқатар азамат медаль және құрмет грамоталармен марапатталды. Желтоқсанның 16-сында дүние есігін ашқан жандар да назарсыз қалмады. Толығырақ келесі бейне материалда. Көпқабатты баспаналар, білім ошақтары мен денсаулық сақтау ұйымдары бой көтеріп спорттық нысандар салынуда. Жолдар жөнделіп, село ішіне асфальт төселіп, су мәселесі шешілуде. Темирязев ауданында тұрғындардың тұрмысын қаламен теңестіру мақсатында барлық жағдай жасалып жатыр. Оң өзгерістердің орын алуына септігін тигізіп жатқанда осы елдің азаматтары. Ауылдың көркеюі үшін елді мекендіктер ондаған жылдар бойы тынбай еңбектеніп келеді. Туған жерінің дамуына үлесін қосып жүргендердің бірі Алмахан Шаяхметова. Талай жыл нәзік жанды аудан ішкі саясат бөлімінде жұмыс істепті. Зейнетке шыққаннан кейін де Алмахан Ахметбекқызы ел үшін тер төгуін жалғастыруда. Қария кейінгі ұрпақ өкілдерінің бойына патриоттық сезім ұялатып, болашаққа бағыт-бағдар беріп жүр. Балаларымыз бәріміздің осы Темирязев районының балалары оқып үйлеріне келіп осы школға жұмысқа орналасады, больницаға келіп жұмысқа орналасады, ауруханаға. Бәрі де өзін-өзі тауып алады. Вот әгі бетмен жүрмейді. Ол бәрі біздің әлгі әкешелердің, атаналардың тәрбиесіне байланысты. Әр бала бізде өз орын тауып қызмет істеп, өзінің осы районның өркендеуіне, осы мұндай керемет әдем болуына өз үлесін біздің жастар қосылып жатыр. Галина Котовада бала тәрбиесіне ерекше көңіл бөледі. 39 жастағы келіншек 7 ұл қызды тәрбиелеп отыр. Ең кішісі 1 жаста. Жанұяда тату-тәтті тұрудың басты сыры өзара сыйластық пен түсіністікте, дейді нәзік жанды. Тұғырлы тәуелсіздіктің 30 жылдық мерейтойында көп балалы ана алтын алқа тағынды. У меня у самой была многодетная семья, у меня у мамы было 7 детей. Мен өзімде көппалалы отбасыдан шықтым. 6 бауырым бар. Кішкентай кезімізден бір-бірімізге қарайласып, көмек төсіп өстік. Үй шаруасын өзара бөлісіп істедік. Сабақ оқығанда да жәрдемдестік. Сондықтан үлкен әулетте өсіп, тәрбие көргендіктен өзімде осында жанұяны қаладым. Қазір анамнан оқып тоқыған біліммен балаларымды сусындатып келем. Салтанатты шарада тәуелсіздік күнінде дүние есігін ашқан жандар да марапатталды. Темирязев ауданында туған күнін желтоқсанның 16-сында тойлайтын 5 адам бар. Соларының бірі Ангелина Мачурина, бұрымды бұйыл 16 жасқа толыпты. Мы, молодежь, стремимся развивать Казахстан дальше, участвовать в соревнованиях. Қазақстанның болашағы біздің қолымызда. Сондықтан біз бүгіннен бастап еліміздің дамуына өз үлесімізді қосуға тырысудамыз. Өз басым жеңіл атлетикамен айналысамын. Қазір түрлі деңгейдегі жарыстарға қатысып, өңір намысын қорғап жүрмін. Ауданда бұқаралық спортпен айналысуға барлық жағдай жасалып жатыр. Бұл өте қуантарлық жайт. Бұқаралық спорт демекші, жуырда Темирязев ауылында жабық хоккей корты қолданысқа тапсырылды. Бүгінде дене шынықтыру-сауықтыру кешенінде құрылысы аяқталуға жақын. Жалпы ауданда әлеуметтік экономикалық дамудың әрбір секторын қамтуға басымдық берілген. Мұны өз сөзінде аудан әкімі Нұрлан Кеңесов те атап өтті. Мы славим тех, чьи руки пахнут хлебом. Біздің ауданымыз аграрлы. Биыл ауа райының қолайсыздығы салдарынан жинаған өнім өткен жылмен салыстырғанда 2 есе аз болды. Десе де диқандардың еңбегі орасан зор. Танап басында жұмыс істеу оңай шаруа емес. Сондықтан аграрийлерімізге барынша қолдау көрсетуге тырысудамыз. Келесі жылы ауыл шаруашылығының мамандары сапалы астықпен қуантады деп үміттенеміз. Салтанатты шара мерекелік концертке ұласты. Сахнада Темирязев ауданына қарасты ауылдық округтердің ұжымдары өнер көрсетті. Эльмира Сдуақасова, Қазбек Арықбаев, муниципалдық телеарна.